14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, ардақты әулет алға әлеумет, Жамбыл телеарнасының тікелей эфирінде қоғамдық талқылау хабары. Адал адам, адал еңбек, адал табыс. Күні кеше Атырау жерінде өткен 3-ші ұлттық құрылтайда президент осылай деді. Біз бүгінгі хабарымызда, бүгінгі қоғамдық талқылау алаңында осы ұлттық құрылтай тақырыбында әңгіме қозғаймыз. Ендеше сіздерді бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтсем. Жамбыл облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы Марат Абдыраимов, сонымен қатар Жамбыл облыстық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Шәріп Дәулетбаев, Жаңару қоғамдық бірлестігінің төрағасы Қасымхан Төлендиев және тарихшы Сауран Қалиев ағамыз келіп отыр. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді күні кеше ұлттық құрылтай өткен білесіздер, көрдіңіздер, баспасөзден бұқаралық ақпарат құралдары оны тікелей таратты. Бізде осыған байланысты дайындалған арнайы бір материалымыз бар. Хабарымыз бастамас бұрын бірінші осын көріп алсақ. Елдігіміз үшін аса маңызды мәселе халықтың береке бірлігін сақтау, ынтымақ жарасқан ұлт ешқашан ұтылмайды деді президент. Бұл істе зиялы қауым айрықша рөл атқарады. Әсіресе елге сөзі өтетін аға буынның орны бөлек. Олар қазақтың қаймағы, ұлттың мақтанышы. Елдің тұтастығы зиялы қауымның бірлігінен басталады. Бірлік дегенде трайбализммен шатастыруға тағы болмайды. Мемлекет басшысы ата-бабасының жерлесінің есімін ұлықтауды сұрап ұжымдық хат жазу әдетке айналып бара жатқанын сынға алды. Атасына ескерткіш қою, көшеге атын беру сияқты ұстаным еліміздің бір тұтас идеологиялық кеңістігіне зиян келтіреді деді. Сол үшін тіпті шетелдіктер бізді ескерткіштер елі деп мысқылдайтынына қапаланды. Ономастика саласында белгілі тарихи тұлғалармен қатар жалпы ұлттық құндылықтарды назардан тыс қалмауы тиіс. Тәуелсіздік, республика, бірлік сияқты мемлекеттігіміздің басты тұғыры саналатын негізгі ұғымдарға баса мән беру керек. Мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейте түсу мәселесіне президент биыл да тоқталды, өйткені бұл мемлекеттік саясаттың басты бағыты. Осының нәтижесінде қазір қазақ тілі бизнестің, ғылым мен техниканың тіліне айнала бастады. Бұл үрдісті одан әрі дамытудың ең тиімді әрі төте жолы ағартушылық, деді мемлекет басшысы. Оның ішінде кітап басу ісі мен аударма мәселесі өзекті. Соңғы кезде баспагерлердің жаңа буыны әлемдік бестселлерге айналған шығармаларды аударып жүр. Мемлекеттік саясаттың мәні осында. Ешкімді мәжбүрлемей, күнделікті өмірдегі қажеттілікті арттыру арқылы тіліміздің тұғырын нығайта береміз. Мұнымен өзектесіп жатқан мәселе кітап оқу мәдениетін қалыптастыру. Әсіресе жастарды осыған баулуымыз керек, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Ал тәуелсіздік кезеңінде елде кітапхана ісі кенжелеп қалды. Мыңдаған кітапхана жабылды, миллиондаған кітап қорынан айырылдық. Сондықтан президент кітапхана ісін дамытуға баса мән беруді тапсырды. Әрі көптеген мемлекеттегідей ұлттық кітап күнін атап өтуді ұсынды. Мен былтыр Түркістанда өткен құрылтайда елімізде тәулік бойы жұмыс істейтін заманауи кітапхана салу туралы айттым. Мұндай кітапханалар көптеген елде бар. Менің тапсырмаммен Алматыда және Астанада көп ұзамай осындай тамаша ғимараттар бой көтермек. Мінекей, құрметті қонақтар, көрдіңіздер, енді президентіміз негізінен мынау экономика бір өндіріс айтып жатқан жоқ, осы мәдениет мәселесін, тіл мәселесін, басқа мәселелерді айтып отыр. Марат Жаңабекұлы, өзіңіз енді не айтасыз осыған байланысты? Бұл жерде ең басты мәселе адал адам, адал еңбек, адал табыс деген болды. Ал енді адал адам, адал еңбек, адал табыс дегенді оны кім қалай түсінеді? Бұл орайда барлық оның алғы шарттарын, мемлекеттің тарихын білудің маңыздылығын, қай жақтан шықтық, кім болдық, енді мына жаһандану әлемінде сол ескі осындай болған екен деген бағытпен қала берсек, жоғалып кету қаупі бар жағдайларда болып жатыр. Әлемде мемлекеттігі кетіп қалып жатқан елдер бар, оған соған байланысты соның ішінде
жастарға аса үлкен көңіл бөледі. Бұл жастарға көңіл бөлген кезде айтылады, мына IT технология заманның жаңа ағымдары, заманның жаңа ағымдары болғанда шетелде басқа жақта барып жұмыс істеу мәселесі де көтеріледі. Осы орайда мен ойлаймын, мынау біздің болашақ жастарымыз қандай болу керек? Бұл жастар түптеп келсек біздің түбіміз түркі. Түркі деген ол енді өз тілімізді білуіміз керек. Өз мәдениетімізбен мақтануымыз керек. Түркі әлемі ол бөлек әлем. Ол жаңағы бүкіл адамзатты дамытушы жылжытушы күштердің біріне болған. Оны ол тілді білуіміз керек, тарихымызды білу керек деген сөз жастарға. Екіншіден дініміз ислам. Дініміз ислам болғаннан кейін біздер Құранды өзінің жаңағы бірінші түпнұсқасынан оқу дәрежесінде болуымыз керек деп ойлаймын. Рахмет, Марат Жаңабекұлы. Мен бір мәліметпен бөлісе кетейін. Жаңа ғана көзім шалып қалды. Осы мына Google компаниясының әлемдік компания ғой, сіздің сөзіңізге тұздық ретінде Лондон бөлімшесінде 37 қазақтың жастары жұмыс істеп жатыр екен. Президент құрылтайда айтты, 200 мыңдай адам қазір шетте жұмыс істеп жатыр деді. Бірақ ол әлемдік үрдіс, жаңа сіз айтқандай. Оған мысалға кейбір қоғамда бір пікірлер бар, қазақтар басқа жаққа жұмыс істеуге кетіп жатыр, басқа деген сияқты. Егер заңды болса, неге жұмыс істемеске деген осындай пікір туады. Қасымхан аға, өзіңіз енді зиялы қауым ретінде осы нені құрылтайдың бәрін көріп шықтыңыз, оқыдыңыз. Не айтасыз, қандай ой түйдіңіз осы үшінші құрылтайдан? Атырауда өткен 15-ші наурыздағы ұлттық құрылтай үшінші. Мұны халық дәстүрлі құрылтай деп күтіп отырады, не жаңалық айтылар екен деп. Әрине, өте бір маңызды оншақты мәселе айтылды ең негізінде. Бірінші президент әрине мынау тілді дамытудың төте жолдарын көрсетті. Себебі мемлекеттік тіл, оның болашағы айқын болу керек. Болашақта мемлекеттік тіл даму керек. Қазір енді даму жолында ғой. Сондықтан оған сұраныс болу керек. Ешкімді мәжбүрлемей, бірте-бірте қазір мемлекет тілге көшіп отыр ғой бәрі. Сондықтан басқа ұлттың өкілдері де біздің мемлекеттік тілді үйреніп отыр. Балаларын қазақша, балабақшаға өткізіп отыр. Сондықтан оның төте жолы ол мынау кітап оқыту. Кітапқа құмарлықты, жаңағы қызықтыруды күшейту, кітапханаларды ретке келтіру. Жаңа өз айтып кеткендей, Алматы, Астанада жаңағы тәулік бойы жұмыс істейтін кітапханалар ашылатын болды. Оны көріп отырмыз, басқа жерде де ашатын сияқты сондай. Жалпы кітап оқитын ұлтқа айналуымыз керек жаппай деп айтып отыр. Өте дұрыс. Қазір енді байқап жүрміз ғой, жастарымыз да кітапқа бет бұра бастады. Мынау неге біз мынау дамыған мемлекеттердегідей мәдениетіміз дамымайды деп сондай бір сөз болып қалды ішінде. Неге десеңіз, қазіргі әсіресе жастардың арасында мына бес кеселден құтылу керек деп, бес кеселді жою керек, жаңағы нашақорлыққа, құмар ойындарға, лудомания мысалы, вандализм сияқты, сондай бес өте бір жаман әдеттерден оларды арылту керек, жою керек деп атыр, өте дұрыс. Неге десеңіз, мынау күнделікті өмірді көріп жүрміз ғой, паркке барсақ та, стадионға барсақ та, алды артына қарамай жаңағы ішіп отқан ыдысын тастай салады. Болмаса сыртындағы орап қойған шоколадтың несін қабығын тастай салады мысалы. Бұл мәдениетсіздік қой бір жағынан. Сондықтан жастарымызды ондай мәдениеттілікке де үйрете беруіміз керек. Жалпы әр азамат заң мен тәртіпке бой бұру керек, құрметпен қарау керек. Елімізде заң үстемдігі болу керек деп президентіміз айтып отыр. Өте дұрыс. Егер де заңды құрметтемесек, әділет Қазақстан қалай орнайды? Сондықтан барлық жерде қай сала болмасын, қазір әділеттілік орнап жатқанын көріп отырмыз. Бірақ оның
әр азамат соған атсалысып, әр азамат күресу керек. Әйтпесе, біреу айтты деп, болмаса жаңағы басқа біреу не қылды деп, не қылу болмайды, мысалы. Соның күйін, мынау келесі жылы Ұлы Отан соғысының 80 жылды болайын деп атыр. Оған қазірден дайындық жүргізу керек деп атап қалды. Әрине, қазір сол тарихты да кішкене өзгертеміз дейтіндері анау батыс жақта сондай естіп атырмыз ғой енді басқа жақтан. Бірақ біз өзіміздің тарихымызды әкелеріміз, аталарымыз жаңағы отан үшін соғысқан, өмірін қиған, аямаған мысалы. Бұл отан соғысын мысалы біз ешқашан ұмытпаймыз және де біздің пікіріміз өзгермейді ол жағынан. О да айтылды. Сондықтан тарихымызды біз тарихымызға құрметпен қарауымыз керек. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз. 45-38-00 біздің байланыс нөміріміз. Ұлттық құрылтайға қатысты шақырылған қонақтарға немесе ортақ ойларыңыз болса, бізбен байланысуға болады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қосып отырайық. Алло. Көрермендерден сұрақ болса, қабылдауға дайынбыз. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмын. Сіздерге сұрағым. Құрылтайда жастарды тұрғын үймен қамту мәселесі көтерілді. Осыған байланысты сұрағым бар еді. Ол қалай, қашан жүзеге асады? Толығырақ түсіндіріп берсеңіздер. Жақсы, рахмет. Құрылтайда тұрғын үйге қатысты мәселе көтерілді. Марат Жаңабекұлы, өзіңіз айтсаңыз. Құрылтайда тұрғын үйге байланысты мәселе көтерілді. Оның ішінде мынау отбасылық банк арқылы баспанамен қамтамасыз ету мәселесі айтылды. Ол отбасылық жаңа бақытты отбасы деген, оған енді отау деген қосылып отыр. Әлеуметтік жағдайлары сәйкес келмейтін азаматтарға несиенің көлемі 7%-дан асырылмау керек деген болды. Ол бағдарлама бойынша қазіргі күнде дайындалып қабылданады деді. Осыған қарағанда жаңағы отбасы банктегі бақытты отбасы жоспарына байланысты отау деген болады. Бұл енді жаңағы 7%-дықпен деп нақтыланып көрсетілген осы. Жақсы, рахмет. Енді Шарбаға мынау енді жаңа айттық қой, мына осы құрылтайды түсіндіруде, жастарға тәлім тәрбие беруде зиялы қауымның әсіресе ардагерлердің жөні бөлек. Облыстық ардагерлер кеңесі қалай, қандай жұмыс атқармақшы алдағы уақытта? Қазақстан емес, Қазақстанның барлық азаматтары оқып, ынтасымен оқып, соны түсінген бұл ғылыми баяндама деуге болады. Бұл баяндаманы бүткіл әлем қазір осымен танысып, несін көңіл бөліп жатыр. Ал енді алты құндылықтары бар, білесіздер, ал оның соңы жүзеге асыру үшін не керек? Қаржы керек. Біз қаржы саласын дамытуымыз керек. Мен қаржы ретінде айтып отырмын. Мынау қазір бюджеттік қаржы саласы табыс табады, бюджеттік экономика оны жоспарлайды. Ол да дұрыс емес, оны бір адамға беру керек. Бір адам болғанда жауапкершілігі де болады. Минфинді несін көтеру керек. Ол бәрінен де жоғары болу керек. Ол бүткіл қазынаға не түседі, соның бәрін тексеру керек. Прокуратура болса, прокуратурада тексереді, сот болса, соттан тексереді. Сондай жағдай болу керек. Одан кейін мынау бір нететін мәселе көптен бері мен сол толғандырып жүреді. Екі президентіміз де мораторий жасады кезінде тексеруге. Енді ол дұрыс болмай шықты, өздері де түсінді, біреулер не нетті. Бірақта босату керек. Оны қалай босату керек, неден тексеруден. Жергілікті әкімдерге беру керек нені соны шешуін. Жергілікті әкімдерге қаржы саласын өкілдері ұсыныс беріп, сонымен босату керек. Мына мысалы Қасымханды босатамыз деп жазып, бүткіл сол аймақтағы, сол аудан ба, қала ма, сояқтағы мынандай адам бір жылға, одан кейін бір жылда жақсы болса, үш жылға, бес жылға босатуға болады. Сонда жақсы не түрге сұрады. Одан кейін көп марапаттаватымыз қарасаң, көбісі үкіметке қарыз. Қалай үкіметтің қарызын етпей? Мен ойлайым,
karşısız işleme bulmaydı. Bana karşının meselesini çeşilse, üyde buladı, jayda buladı, tağda böten zatlar buladı de boylayım. Sonuçta ben tağda aytam, karşı salasın bugünkü günü damı tügek. Tertip, jene zan, osu nege keledi. Zanda orında gürek, zanda aytılgan, hükümetten bosan. Biz de hala Amerika'ya jetkem yok. O yerde birinci salgın tölüge tırsat. Biz de salgıdan kaşadı. O sonu bosat jürgen olmaydı. Jaksı, rahmet. Bir mesele kosup kete olur mu? Alıp kosağınız bosan. Jaŋa aytkan, şakende kote durus. Mınau, bes keseldiñ bireu, prezident aytkandai, ol ısırapşıldık. Isırapşıldık men de küresu kerek dedi. Вот. Ол енді бес кеселдің бірі ұстарапшылдық деді. Сондықтан әсіресе мемлекеттік бюджетте мемлекеттің қаржысына ұстарапшылдық болмау керек. Неше түрлі қазір жобаларды жасап атыр. Оның жобасын жасап атыр. Сол кезде қаржы жағынан оны өте тиімді, сапалы жұмыс істеу керек қой. А бізде кейбірде болады. Оның жобалық сметасын өте жоғары жібереді. Кейін барып тиісті органдар араласқаннан кейін барып азайтады. Көрдіңіз бе? Болмаса, жаңағы жұмысты ең аз берген, аз көрсеткен жаңағы құнын сол ұрытып алады да кейін барып сапасы жұмыс істеп жатады. Мердігерлер мысалы. Енді Сауран мырза, мынау тарихқа қатысты көп нәрсе айтылды. Оның ішінде жошының 800 жылдығы, жаңағы кешегі 2-ші дүниежүзілік соғыстың өзі тарих қой бүгінде. Сіз не айтасыз осы құрылтайға қатысты? Өте керемет. Енді мынау жалпы біздің осы құрылтайдың өзі үшінші рет Атырау жерінде өтіп отыр. Мемлекет басшысы да осы құрылтайдың өткізілетін орындардың өзі кездейсоқ таңдалып отырған жоқ. Мысалы алғашқы құрылтайымыз бұл Ұлытаудағы сол жошы қанның жерленген жерінен бастадық. Мемлекет басшысы жалпы өзінің әр сөзінде осы тарихқа қатысты айтқан уақытта біз қазақ халқы Алтын Орда мемлекетінің тікелей ұрпағымыз дейді. Ал енді сол Алтын Орда мемлекетінің негізін іргетасын қалаған жошы хан болатын. Ал қазақ хандарының арғы атасы жошы ханнан басталады. Сондықтан да бұл өткізіліп отырған құрылтайдың өзі Атырау жеріндегі Алтын Орданың астанасы болған Сарайшық қаласында бастау алды. Содан кейінгі мынау Ұлытаудағы да, одан кейінгі мынау Түркістандағы құрылтайдың кезінде де мемлекет басшысы бір салмақты осы тарихи мәдени мұраларға беріп отырады. Осы тарихи мәдени мұраларды қорғау, сақтау, оларды пайдалану туралы. Сонымен қатар мемлекет басшысы өзінің мынау дәстүрлі жолдауының өзінде де айтқан, біз осы тарихи мәдени мұраларды тек қорғап сақтаумен ғана айналыспай, ол тарихи мәдени мұраларымызды бүкіл әлемдік ЮНЕСКО-ның халықаралық дәрежедегі мәдени мұраларын тізбесіне де қосуымыз керек деген болатын. Міне бұл жерде де үлкен жұмыстар атқарылды. Қазіргі таңда Жамбыл облысы бойынша, жалпы Қазақстан бойынша 10-ға жуық тарихи мәдени нысандарымыз ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мәдени мұраларын тізбесіне алынды. Бұл жерде тек қана тарихи мәдени ескерткіштерді ғана ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мәдени мұраларын тізбесіне алу емес, сонымен қатар ерекше табиғи қорықтарды да осындай бір мұралардың тізбесіне кіргізу керек деген ұсынысты да президентіміз айтқан болатын. Өкінішке орай кешегі өткен Атырау жеріндегі құрылтайда мемлекет басшысы осы вандализмге қатысты соңғы уақыттардағы тарихи мәдени ескерткіштеріміздің сонау 3000 жылдық, одан ары 3500-4000 жылдық тарихи бар мұраларымыздан айырылып қалу қаупінің төніп тұрғанын да басты назарда ұстап отырғандығын айтты. Және сол тарихи мәдени мұралардың алдағы уақытта қорғалып сақталуына байланысты тиісті министрліктерге тапсырма берілді. Бұл құрылтай тек қана бір айтылып кететін той жиын ғана емес, жалпы осы құрылтайда мемлекет басшысының берілген тапсырмалары ұлттық жобалар ретінде жалпы халықтық іске асырылатын жобаға айналуы керек. Сондықтан да мемлекет басшысы осы құрылтайда Қазақстандағы мынау жартас бейнелері, петроглифтерге байланысты, әсіресе мынау Арпа өзен, Ешкөлмес, Қойбағар петроглифтерінің қазіргі таңдағы жойылып кету,
қауіпінің төніп тұрғанын айтты. Яғни бұл табиғи апаттың салдарынан жойылып отырған жоқ, бұл жалпы адамдардың саналы түрде сол тарихи мәдени нысандарды бүлдіріп жатқандығын, бұзып жатқандығын тіске тиек етті. Енді президенттің осы жердегі айтып кеткен тарихи мәдени нысандарға байланысты өкінішке орай біздің Жамбыл облысында да осындай қауіп-қатер төніп тұрған жағдайлары бар. Әсіресе мына Қордай ауданындағы батыс 1, батыс 2 петроглифтері жаңа тасқа салынған суреттерінің бұзылу қаупі бар. Яғни көктемгі уақыттарда мынау жастарымыз, жалпы халық өзі тауға, тынығуға, демалуға табиғаттың аясына барады. Сол уақыттарда басым көпшілігі жаңағы жартас бетіндегі тұрған бұғының, тау ешкінің, тағы басқалардың суреттерін бұзып, солардың бетіне өздерінің аттарын жаңағы тасқа қашап, балтырып жазып, соншалықты жаңағы келе жатқан мәдени мұраны бүлдіріп атқан дүниесі бар. Одан кейінгі тағы бір айта кететін дүние, мынау тас мүсіндер дейміз. Кешегі түркілік дәуір кезіндегі сол заманда өмір сүрген халықтың дүниетанымына байланысты қойылған мүсіндер. Ал сол мүсіндерді әкеліп, құрылыс материалы ретінде пайдаланып жатқан жағдай бар. Алысқа бармай-ақ, мынау қазіргі осы Жамбыл ауданы мен Байзақ ауданының территориясына қарасты Қамыстыбұлақ шатқалында орналасқан петроглифтер бар. Ол петроглифтер сонау қола дәуірінен бастап, осы кейінгі орта ғасырға дейінгі аралықтың жартас бетіндегі таңбалар мен бейнеленген болатын. Өкінішке орай ол жерде де жаңағыдай факторлар орын алып жатыр. Бірінші кезекте біз осы өскелең ұрпаққа ұлттық рухани құндылықтарды, тарихымыздың тереңде жатқандығын насихаттауымыз керек. Және оларды сақтап, қалудың жолын қарастыруымыз керек. Сол механизмді іске асыру керек. Ол мәдени мұраны біз бүгінгі өзіміздің өміріміз үшін, яки болмаса өміріміздің тарихымызды танып білу үшін ғана емес, ол келешек ұрпақтың да сол тарихты танып білу үшін де аманат етіп, мұра етіп қалдыруға біз барынша жұмыс жасауымыз керек деп білеміз. Бізден сол петроглифтерді, тарихи жәдігерлерді қорғайтын мекеме жоқ болғанда, ол қалай тоналып жатыр деген ғой. Жоқ, бұл жерде қазіргі мәдениет және ақпарат министрлігіне қарасты мәдениет комитеті бар. Және осы дүниелердің барлығын іске асырып отыратын әрбір өңірлерде тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау дирекциясы немесе жаңа инспекциялары бар. Олар дұрыс жұмыс істеп жатқан жоқ. Олар жұмыс жасап жатыр, бірақ ол шағындау бір топпен ғана отырған мекемелер бүкіл ауқымды қамти алмайды. Мысалы, біздің Жамбыл облысында осы 10 ауданның өзін толық қамтып шығатын құзырет жоқ. Бірақ енді соның барлығына бір мекеме ғана емес, бұл жерде жалпы халық болып атсалысуымыз керек. Жергілікті атқарушы органдардың тарапынан да осыған арнайы жұмыс жасау керек. Бұрынғы уақыттарда осы әкімшілік жазамен ғана құтылып кететін тарихи мәдени нысандарға қасақана қастандық жасаған азаматтарға. Ал енді кейінгі қазіргі мына соңғы уақыттағы заң қайтадан қаталданды, күшейді қазіргі уақытта. Қылмыстық іс қозғалатын болды. Яғни қасақана мәдени мұраға қастандық жасайтын болса, 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру туралы заң қарастырылып отыр. Жақсы, рахмет. Енді мынау Қасым ханаға, мына өзіңіз білесіз, биыл Наурыз ерекше тойланды. Мен ойлаймын, осыған құрылтайда да Наурыз туралы айтты. Тіпті 10 күндігі деп жарияладық. Осы пәрмен беріліп жатыр ғой қазіргі таңда. Қазақ халқын киімінен білу керектер ғой, басқа елді жұрт. Сондықтан бұл Наурызда бәріміз шапан кидік, өзіміздің ұлттық киімімізді киіп шықтық. Жалпы халыққа ұнады, өте дұрыс. Президентіміздің мынау мемлекеттік нышандар туралы айтқаны да бар еді. Мысалы, мемлекеттік туымызда ешқандай мін жоқ деді, өте жоғары баға берді. Қайта жаңғырту мәселесін көтерді ғой. Иә. Туда, мемлекеттік туымызда ешқандай мін жоқ. Әнұранымызда да сондай патриоттық сезім өте жақсы жазылған деп. Бірақ еріктіген кезде ол кісі мына елден, мамандардан сын түсіп атыр, сын пікірлер түсіп атыр деді. Шынында да енді оны байқап отырмыз, әлеуметтік желіден де байқаймыз. Түрлі ұсыныстар бар, оған қарсы. Бұрынғыны қолдайтындар, болмаса қазір қайтып қарау керек деп атқандар бар. Сондықтан бұл мәселе бойынша мен өзім түсінгенім, мынау көпшіліктің, қоғамның пікірін жинап болғаннан кейін, оны бір комиссия қарап,
Eğer de kerek bolsa, koğamdık talkılığa süreyin de batkan siyahtı. Ol endi kalay bolat, keyin köremiz. Жақсы, рахмет. Енді шынында сөзіңіздің жаны бар. Қоғамдағы өзекті болған әлеуметтік желіде үлкен резонанс тудырған мәселе осы елтаңба мәселесі болған жасырын емес. Бірақ енді сіз қазір ашып айтып отырсыз, шын мәнісінде біз бәрін жаппай ауыстырып жатқан жоқпыз, бірақ мазмұны ескірген дүниелерді қайта жаңғыртуымыз керек деген сияқты. Марат Жаңабекұлы, мынау енді әлеуметтік желідегі кейбір контенттер дұрыс тәрбие бермей жатыр. Содан өтіп кетуіміз керек деген сияқты мәселелер айтылды. Сіз не айтасыз осы тұрғыда жастарға жалпы? Дұрысын алып, дұрыс емесін өткізуіміз керек пе сонда? Бұл жерде ең басты мәселе оқитын ұлтты қалыптастыру деп отыр. Оқитын ұлтты қалыптастыру дегенде біздің диуани хикмет, құтты білік кітаптарымыз олар бар. Ол аударылды, талданып жатыр, оқып жатыр. Сонымен қатар Осыдан бір 10 шақты жыл бұрын болған ғұламалардың, философтардың кітаптарын қазақ тіліне аудару деген. Ал енді аударылғанда шығар, бірақ енді насихатталмай жатыр. Ол мысалы дамыған елдерді алып қарасақ, олардың өзінің Ницше, Кант, Гегель ғұламалары бар. Олар сол ғұламаларда тәрбиеленеді. Екінші мына Конфуцийді алсақ, Қытай халқы қазір Абайтану бізде жақсы дамып келатыр. Ол дегеніміз біз жаңағы абайтану арқылы абай әлемдегі ғұламалардың қатарындағы адам. Соның ішінде бірегейі. Біздің ұлт үшін ол теңдессіз ғұлама болып есептелініп отыр. Ол солай да болады. Дегенмен де осы орайда демократия бойынша мысалы французская революция дейді. Француз революциясы. Ол Шарль Монтескье сол жақ Биліктің үш тармағы, оларды қалай біріктіру керек, бірімен бірі қалай жұмыс істеу керек, мынау соның ішінде мемлекет қаржысына қалай қарау керек, оны мүмкіндіктер бермейтін тетіктерін бойынша жазған адамдар да бар. Соның ортасында мен айта кетсем, немістің ғалымы жазады, біздерде асқақ рух деп жазу ұлтыр да мына арада. Асқақ рух. Бірақ асқақ рухқа жетудің жолдары талдану керек. Ол жетудің жолдары осы жаңағы адал адам, адал еңбек, адал табыс деп отыр. Бұл орайда ол болу үшін қалай? Мен адал адаммын, адал еңбек таптым, адал табыс алып келдім де, күнде жаңағы тапқан табысымды есеп беруім керек балашағам алдында. Мен қалай таптым мынаны? Адал еңбегіммен таптым ба? Басқа жолмен тапқан болсам, мен үйдегі семьяма мынаны алыңыздар, жеңіздер деп айтар кезде ойланам. Сондықтан осыған ойға жету үшін ол енді Ницшеде жазады. Ол бітеді бірінші жердегі ең үлкен қозғаушы күш ол кемел адам дейді. Супермен дейді. Кемел адам. Кемел адам болу үшін оның қалай жолы бар дейді. Кемел адамға жетудің жолы адамның рухы, адам бірінші түйе болады дейді. Екінші арыстан болу керек дейді. Үшінші бала болу керек дейді. Оны айтып отырғаны түйеге теңеп отқан себебі адам өзінің тіршілігін бастаған кезде шөлден өткен түйе сияқты 40 күн су ішпей бүкіл жүгін арқалап шөлден өтеді дейді. Оның рухтың төзімділігі пайда болады. Еңбектің құнына жетеді дейді. Оның төзімділігі бар, еңбектің құнын біледі. Ол сол жасаған заттарын ары қарай жеткізу үшін ол адамда арыстанның айбары болу керек дейді. Оны сақтап қалу үшін дейді. Ал соған жеттім, түйе сияқты жұмыс жасап арыстанға айналдым дейді де, арыстан бірақ өзінің жаңа тәртібін қабылдамайды дейді. Арыстан бала болу керек. Бала болу керек деген себебі жас бала кішкентай кезінен бастап мына жаңалыққа ұмтылысқа құштарлық көп болады дейді. Ал арыстанда құштарлық болмайды. Ол мен айттым, осындайға мен жеттім, сендер де осындай жолмен жетіңдер деген ұғымда қалады. Сондықтан осы орайда жаңашылдық керек дейді балалардың. Сонда осы үшеуі де бойында бар адам ол қоғамды алға сүйрейтін адамға айналады дейді. Ол кітап оқы деп отырғандағы басты жаңағы
себебі осы оқыған, дамыған әлемде кез келген жерінде ол елдің ғұламаларын білетін, Индияға бардың Рабиндранат Тагорды білесін, Махатма Ганди бар, әр елдің өзінің несі бар. Ол енді мысалы бізді оларды білгеннен біз төмендемейміз. Сондықтан біздің кішкентай аздаған әлемде халқымыз сол барлық кітап оқу арқылы, барлық жаңағы дамыған әлемнің 20 жылдан кейін қалай болатын, 30 жылдан кейін қалай болатын болжай алатын азаматтар болса, бүгінгі жазып отыр, ең басты құндылығымыз тәуелсіздік дейді. Тәуелсіздік деген соны жоғалтпай қолда ұстау деген тапсырма деп білеміз. Осы бізге берген осы дүниені сақтап қалатын азаматтар, мен ойлаймын, білімді әлемнің қай жаққа жыл, бүгін жер бетінде соғыс болып жатыр. Осыдан қалай өтудің жолын білетін, сосын айтады, зиялы қауымның ішінде де негізсіз сөздерге тартып, теріс бағытқа алып баратқан азаматтар бар деп жазады. Ол енді ол бір жақтан алып отқан жоқ. Бәріміз отырған кезде әңгімелеп, сырттан сынаймыз. Ал бірақ енді өзіміз не істеп жатырмыз деген кезде кішкене тосылып қаламыз. Рахмет, керемет жауап болды деп ойлаймын. Мен мынау сауырамызға келесі сұрақ сізге бағытталады. Енді кешегі құрылтайда шежіре туралы айтылды. Енді мынау қазір байқасақ, осы мынау ата бабасына бөліну, жаңағы сен қандай русың, қандай елсің, басқа деген сияқты ескерткіш салу, көп дүниелер бар ғой енді ортамызда, оның бәрін жеке-жеке айта берсе не айтасыз, осы дұрыс па жалпы? Бұл шежіре деген жалпы біз бұлдың ұлттық кодымыздың бір бөлігі, бұл құрамдас бір бөлік, оны бөліп қарауға болмайды. Бірақ шежірені біз енді қазіргі алып ап мынандай бір биліктегі трайбализмге әкеп соқтырудың қажеті жоқ. Шежіре ол жеке тұлғаның өзінің шыққан тегін танып білу үшін керек, тегінді тану үшін керек. Ал оны сенің жалпы мынау өмір сүруіңе, жалпы мынау өмірлік көзқарасыңа, дүниетанымыңа араластырудың түкке де қатысы жоқ. Сондықтан бұл жерде мемлекет басшысы өте орынды ұсыныс жасап отыр. Оның түбі жақсылыққа апармайтынын да біліп отырмыз. Ол енді іртке салу, рушылдыққа бөліну, оның арты жақсылыққа апармайтын дүние. Бұл жерде тұтас бір ұлт болып ұйысудың орнына іртке түскеннен кейін мемлекеттің өзінің тұрақты болып қалуының өзіне төніп тұрған қауіп деп білуіміз керек. Ал енді шежіре әрбір рудың, әрбір атаның өзінің шежіресі бар. Ол сол ата үшін, я болмаса сол өзі үшін ғана керек. Ол соның жанұясында ғана тұратын дүние. Ал оны жалпы қоғамдық қатынасты реттеуге құрал ретінде пайдалану, саясатқа айландыру, бұл дұрыс емес дүние. Ал енді ағайын туыс болып араласса, оның ешқандай зияны жоқ. Ешқандай дүниесі жоқ. Ол өзінің ағайыныңды танып білу үшін. Мен жаңада бір сөзімді айтып едім ғой, тегінді танып білу үшін керек. Тексіздіктен аулақ болу үшін. Сол үшін ол керекті дүние. Шыққан тегінді білу үшін. Иә. Ал енді оның жалпы мынау саясатқа яки болмаса қоғамдық қатынасты реттеуге құрал ретінде пайдалану, ол тынып тұрған қауіп болады. Одан аулақ болуымыз керек. Мен ескерткіш жайында алып қосарым бар. Бұл орайда Түркістанға барып тұрам ыңғай. Енді Түркістан десе Ахмет Яссауи. Жазған еңбектері, 63-тен кейінгі өмірі, көзқарасы, діни. Ал енді жақында бардым, Түркістанда Ахмет Яссауидан да үлкен ескерткіштер көрдім. Сонда ойланып қалдым. Сонда мына Түркістан, мынау Ахмет Яссауи, жаңағы сіз айтқан атын айтпай ақ қояйын, бір батыр тұр кіре берісте. Атын айтсаң жаңағы ренжулері мүмкін. Атқа мінгізіп жаңағы ең жол айрықта өзі. Ол енді сырттан келген адам көрсе, мынау ең басты көрсеткіш осы екен деп ойлайды. Сол біз ар жағында сонда күннен күнге ескерткіштердің көбейгенінен сырттан келген адам көзқарасымен қарағанда анау жаңағы біздің Ахмет Яссауи несі кішкене төмендеп қалған сияқты ма деген ой келді. Дұрыс той. Сондықтан мысалы Түркістан қаласының түр сипаты Ахмет Яссауи болғасын соған баса назар аудару керек. Біз енді Тараз, Жамбыл деп атқанмен әулиеатамыз. Әулиеата тек тұрмас бабамыз тұр. Соның жаңағы ұран сөздері, жаңағы
қажетті заттары жаңағы соларға ескерткіш болса деп ойлайсың да? Мына келген адам әулиеатаның қаласы екенін білу керек деп ойлаймын. Омен жарыстырып ескерткіш қойған сол сияқты Бекет ата Ақтау мысалы. Оған кімді жарыстырып қоясыз? Оған да ешкімді жарыстырып қоя берудің қажеті жоқ. Қызылордада Қорқыт атаны кіре берісте өте жақсы. Сол енді әр қаланың өзінің бір бағыты, өзінің бір сол қаланы қалыптастыруға, сол мемлекетті жасауға, сол аумақты жасауға еңбек сіңірген адамдарына көбірек қойылса да, сондай тұлғаларға. Жақсы. Қалған ескерткіштерге кішкене сәл басқашалау, шектеулі. Ойыңыз дұрыс, Марат Жаңабекұлы. Енді Түркістан десе, шынында Қожа Ахмет Яссауидың асқан ешкім жоқ. Шарбаға, енді осы бүгінгі тақырыпқа қатысты қорытындыласаңыз, түйген ойыңызды айтсаңыз. Құрылтай уақытылы жасалған іс деп ойлаймын. Құрылтайда айтылған баяндамасы мына халыққа, бөтен сырттағы халыққа да көрсеткен іс-шараларымыз. Мен ойлаймын, бүткіл Қазақстан емес, бөтен ел де осыны талқылап жатыр. Негізі бұл ғылыми деп ойлаймын. Бұндайды алды сонда көргім жоқпын. Бірінші рет таң қалып, сонда ұзақатпен, ынтамен оқып шықтым. Бәріне де келісемін. Енді бізге бір түгінің астында болай, бір ел болып, бір халық болып, бір адамның баласындай болып бірігуіміз керек. Қазақстанда тұрғанның бәрі де осыны түсіну керек. Сонда ғана біз ел боламыз. Сонда ғана мына құрылтайда айтылған сөзде несілет, абақта бәріне де керек зат қаржы. Қаржы саласын біз ондан жөндемей, іштеме болмайды, іс нетпейді. Қалтаңда ақшаң болса, бірдеме істей аласың. Тура сондай халықтың қарышты болса, бәрі сол. Сол үшін қарышты аласын көтеру керек. Статусында, рөлінде, несінде. Сондай деп мен өзім пікірім. Жақсы, рахмет. Қасымхан аға, қорытындыласақ бір ауыз оймен. Президентіміз айтты, Әділет Қазақстанды 2022 жылы 42-те айтып едім. Сол бойынша қазір барлық жерде әділдік орнап жатыр ғой енді. Ал енді тағы да бір айтқан мәселесі бар. Әр азамат өзінің ісінде де, әрекетінде де барлық жерде жауапкершілігін сезіну керек. Жауапкершілік болу керек. Өзінің міндетін үлкен жауапкершілікпен атқару керек. Сонда бар мәдениеттілік те болады, бәрі болады, тәртіп болады. Заң бәрімізге бірдей деді ғой. Рахмет. Сауран мырза, ойыңыз. Жалпы мен бір ғана нәрсені айтқым келеді. Бұл құрылтай қазақ ұлтына, қазақ халқына, халқының ұлы істеріне ұйытқы болатын құрылтай болса дегім келеді. Осы әрбір құрылтайдан ұлттық құндылыққа, халыққа, болмысымызға, тіршілігімізге тән келетін бір ұсыныстар айтылады. Сол ұсыныстар лайым іске асып, келешек ұрпақтың нық болашаққа қадам басуына қызмет атқарса деген ойдамын. Бәрекелді. Марат Жаңабекұлы, қорытындыласаңыз. Ал енді мынау Жамбыл облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы ретінде ертең 4 апрельден бастап қоғамдық бақылау туралы заң күшіне енеді. Қоғамдық бақылау туралы заң күшіне енеді деген ол Қазақстанның әр азаматы мемлекеттің дамуына бейжай қарамай тиісті органдарға беретін нұсқауларын беруге мүмкіндігі бар. Қате кетіп жатқан жерлерге ұсыныстар береді. Осыған мынау үндеу құрылтайдағы президенттің сөзінен көп мәселелер шығып тұр. Бұл жерде адал адам, тәуелсіздік, жауапкершілік, адал табыс дегендердің бәрі ол жаңағы заңдылыққа кеп тіргелетін заттар. Бірінші жаңағы әділетті Қазақстан болған олардың алдында заңды сыйлайтын, заңды білетін, заңды түсінетін, мемлекетке қызмет жасайтын заң бәрімізге ортақ. Осы орайда қоғамдық кеңестің жұмысына араласуларыңызды, берілген үндеуге бейжай қарамай бүкіл халық ретінде қатысуларыңызды сұранар едім. Жақсы, рахмет, құрметті қонақтар.
Мынау енді құрылтайға қатысты жақсы түсіндірдіңіздер. Жақсы салихалы ой-пікір айтылды деп ойлаймын. Бұл өскелең ұрпақ үшін, біздің жастар үшін, болашақ үшін керекті дүние. Құрметті көрермендер, мінекей бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі қоғамдық талқылау алаңында кездескенше тұғырымыз берік, байрағымыз биік болғай.